Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаналықтарымыздан көретіндеріңіз. Сәтбаев қаласы әкімдігінің манын аяғы құрттаған қаңғыбас паналап жүр. Жергілікті басшылық пен дәрігерлер тұрғылықты жері жоқ азаматты ескі танысымыз дейді. Еліміздің премьер-министрі Кәрім Мәсімов Жезқазғанға іссапармен барды. Астанадан келген шенеуніктер сүт өнімдерін жаңа технологиямен өндіретін Баян жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде болды. Қарағандыда ұлттық ұланның радиациялық, химиялық және биологиялық қорғаныс бөлімшесінің оқу-жаттығу жиыны аяқталды. Бірнеше күнге жалғасқан далалық жиынның соңғы кезеңі химиялық қауіпті нысанда апаттың салдарын жою тапсырмасы болды. Сәтбаев қаласында жергілікті әкімдік ғимаратының маңындағы аялдаманы паналаған қаңғыбастың аяғы құрттап жатыр. 49 жастағы тұрғылықты жері жоқ азамат сасығы еспен сол аяғының бұлшықетсіз қалған сүйегімен көпшіліктің зәресін шыруда. Ал жергілікті басшылар мен дәрігерлер шарасыздық танытып отыр. Сөздерінше қаңғыбасқа бірнеше мәрте медициналық көмек көрсетіп, бейімде орталығына да орналастырылған. Дегенмен азамат ол жерден қашып кетіп, көшені паналауды әдетке айналдырған. Аяғы құрттаған Александр Сальсков есімді қаңғыбасты мұндағы халықтың көбісі таниды. Ол қалалық әкімдік ғимараты маңындағы аялдаманы өз қонысына айналдырған. Осыдан 3 күн бұрын жартылай есінен таңған 49 жастағы азаматты Сәтбаев қаласының тұрғыны Нұрлан Кішкентаев ажалдан аман алып қалды десе де болады. Жағдайы ушыққан жанды көрген Нұрлан жедел жәрдем шақыртып, санитар дәрігерлермен бірге науқасты ауруханаға дейін апарысуға көмектескен. Келіншегімізге шыққанбыз магазинге. Сағат 12-нің кезінде. Магазинге шықсақ, сол тура акиматқа қарама қарсы остановка бар. Тура напротив акимата. Сол остановкада сол бомжды көріп қалдық та. Қарасам, аяғы құрттап шіріп жатыр кәдімгідей. Ханағы баяғының. Ісіп кеткен дәу, сүйегі көрініп тұрдар. Сосын сол жердегі тура қасында тоже гүл сататын бар 24 сағат. Сол кісіден сұрасақ, ол айтады, ай, бұл кісіні бәрі біледі, тоже аким да біледі оны. Ешқайда алмайды, нетпейді. Біз де өзіміз акимге кіреміз, айтамыз деп отқанбыз. Мына жерде қаншама инфекция, мына жерде балалар жүреді күндіз. Сосын біз скорый шақырттық та, скорый келді. Скорый айтады, біз постоянно нетеміз, қабылдамайды, алмайды, неге шақыра бересіңдер деп. Дәрігерлердің сөзінше, Сальсков осыған дейін бірнеше мәрте ауруханада емделу курсынан өткен, алайда медицина мекемесінен шыға салысымен көше кезіп кететін көрінеді. Осының кесірінен науқастың аяғындағы дерті ушығып кеткен. Енді ақ халаттылар азаматтың сол аяғын кесіп тастауы да мүмкін. Дәрігерлер аймақта мұндай қаңғыбастардың көп екендігін айтады. Барлығы да ауруларын асқындырып, емделуге кеш келеді екен. Мұнда ұзақ уақыт бойы тегін емделеді. Дегенмен денсаулықтарын түзеп алған олар қаңғыбастық өмір салтына қайта оралып жатады. Сәтбаев қаласындағы орталық ауруханаға бізде бір науқас келіп түсті. Науқастың сол жақ тізесінде инфекциялық жара бар, яғни іріңдеген. Ол науқас тұрақты орын жері жоқ. Ол науқасты біз әрине міндетті түрде жатқыздық, қазір бүкіл емді қабылдап алып жатыр. Айта кететін, бұл науқастың тұрақты жері жоқ болғандықтан осындайға шалдығады. Ал панасы жоқ Александрды әкімшілік қызметкерлері де жақсы танитын болып шықты. Шенеуніктер оны бірнеше мәрте Жезқазған қаласындағы бейімдеу орталығына орналастырғандарын айтады. Алайда азамат үнемі қашып кетіп отырған. Мұндағы басты мәселе ол Сәтбаевта бейімдеу орталығының жоқтығы. Жезқазған қаласының мамандары сырттан келгендерді көп жағдайда қабылдай бермейтін көрінеді. Оны өткен аптада Жезқазған қаласындағы бейімде орталығына орналастырған. Бұл жерден қашып кеткен көрінеді. Жыл басынан бері мамандар азаматты бейімде орталығына 4 рет апарып тапсырды. Амалын тауып, үнемі қашып кетіп отырады. Құжаттары бәрі аталмыш мекемеде бар. Бүгінде Александр Сальсковтың мәселесімен әкімшілік мамандары мен жергілікті полиция қызметкерлері айналыса бастаған. Тәртіп сақшылары қаңғыбастың жақындары мен отбасы мүшелерін анықтап жатыр. Әзірге емханадан шыққаннан кейін Александрдың қайда орналасатыны белгісіз болып отыр. Алмас Мұсабек, Фарман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ал еліміздің премьер-министрі Кәрім Мәсімов Жезқазғанға іссапарымен барды. Онда бірнеше министрлермен түрлі органдардың басшылары да келді. Астанадан келген шенеуніктер сүт өнімдерін жаңа технологиямен өндіретін Баян жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде болды. Сүт компаниясының тауарлары еліміздегі Қазақмыс корпорациясының бөлімдеріне таратылады. Баян жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2015 жылы жұмысын бастаған. Жобаның құны 435 миллион теңгеге жуық. Ал өткен жылдан бері индустрияландыру картасына енгізілді. Зауыт жұмысына нұрлы жол бағдарламасы бойынша кәсіпкерлікті қолдау қоры даму және Қазақмыс корпорациясына қаржылай қолдау көрсетілген. Сондай-ақ Кәрім Мәсімов бастаған шенеуніктер тобы сүт өндіретін шеберхананы аралап, жұмыс істеу тәсілдерімен және өндірген өнімдермен танысты. Баян компаниясының сүт өнімдері ауыр металдармен жұмыс істейтін Қазақмыс корпорациясының жұмыскерлеріне негізінен дәрумен ретінде шығарылады. Ал артылған тауарлар жергілікті дүкендерге жіберіледі. Компания 360 мың литр сүт 48 тонна сүзбе өндіруде. Оған қоса сүт қосылған шырын, йогурт басқа да өнімдер шығарады. Кәсіпорын минералдармен толықтырылған таза да сапалы су шығаруды да қолға алған. Осы зауыттың жұмыс істеп жатқанда 12 адамға жұмыс орны бөлінді. Және айлықтары толығымен қамтамасыз етілген, және толығымен бүкіл жағдайлар жасалған. Зауыт құрылысы 2018 жылы аяқталмақ. 2017 жылы Қазақмыстың барлық асханасын сүт өнімдерімен қамту жоспарлануда. Компанияның бар шикізаты еліміздің кәсіпорындарынан алынады. Жаңабек Нарф, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда жалпы саны 485 елді мекен атауы бар. Оның 82 елді мекен және 5000-нан астам көше, даңғыл, шағын аудан сияқты құрамдас бөліктер атауы ескірген. Ол атауларда өзгертуге жергілікті тұрғындар ұсыныс жасағанымен жоғарыдағылар шешімді бекітпей қаншама құжаттар сөрелерде шам басып жатыр. Сонымен қатар кейбір атауы ауысқан елді мекен көшелерді жергілікті әкімдер әділет органдарында тіркемей бұрынғыша атап келеді. Қарағандыда атауының мағынасы түсініксіз көшелер жетерлік. Мысалы, Кирпичная, Кривая, Приканальная осылай жалғасып кете береді. Сонымен қатар кеңес үкіметінің қанды қырғынмен орнатқан коммунистердің көсемдерінің де есімдері орталық көшеде жарқырап, мен мұндалап тұр. Сондай-ақ көше атаулар жазылған ескі аншлагтар заман талабына сай ауыстырылмаған. Ол аншлагтарда бірізділік жоқ, және қазақ тілінің ережелері өрескел бұрмаланып жазылған жағдайлар да кездеседі. Ескірген атаулардың басым көпшілігі Қарағанды, Теміртау, Саран, Приозерск, Шахтинск қалалары мен Осакаров, Каржау, Абай өңірлеріне тиесілі. Облыс бойынша моральдық тұрғыдан ескірген атаулардың ішінде қайта атауда қиындық туғызбайтын құрамдас бөліктердің саны 136, елді мекендер саны 62 құрап отыр. Оның ішінде нақты тарихи атауы бар елді мекендер саны 11. 2014-2015 жылдары 4 елді мекен, 1 шағын аудан, 14 мекеменің атауы өзгерді. Негізінен Осакаровка ауданы мен кентін және Киевка кентінің атауын ауыстыруға ұсыныстар түскен. Сондай-ақ ұлткөсем Әлихан Бөкейхановтың есімінде 150 жылдық мерейтойына орай қаламыздағы Октябрь ауданына беру мәселелері көтерілген. Бүгінде аталған шара бойынша құжаттар жиналғанымен көпшіліктің ұсынысы кейінге шегеріліп келеді. Ал облыс әкімі қоғамдық тыңдауларды электронды үлгіде ұйымдастыру қажеттігін де атап өтті. Бүгінгі таңда мына электрондық мына ақпарат жеткізу үшін сондай мүмкіншілік бар. Сондықтан осыны пайдалана отырып мүмкін басқа түрінде өткізу керек, оған да бір көз аудару керек. Оның реті қандай болады, оны қалай заңдастыру керек? Қол, электрондық қол, оны мысалы бекітіп жіберетін болса. Бүгінде 9 ауданда аномастикалық тарихи зерттеулер жүргізіліп, жер су атауларына байланысты еңбектер жарыққа шыққан. Аномастикалық атауларды өзгертуде семинар, отырыстар ұйымдастырылуда. Қоғамдық тыңдаулар өткізіліп, ақпарат құралдарында материалдар жарияланды. Қайта атау жұмыстары түскен өтініштер қаралуда, дейді басқарма басшысы. Жаңабек Нарф, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс. Біздің арнамыздан алыстамаңыздар. Данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения.
Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Жұмыссыздарды еңбекпен қамтамасыз ету енді оңайға түспек. Мамандықтары бойынша лайықты қызмет іздегендер тұрғылықты мекен жайлары бойынша жұмыспен қамту орталығы мен электронды үкіметтің веб-порталы арқылы өтініш бере алады. Бұл үшін бар болған үш қана құжат керек. Жеке куәлік, еңбек кітапшасы және диплом. Одан бөлек жасөспірімдерді еңбекке тарту үдерістері де біршама жеңілдетілді. Енді тек ата-ананың келісім шарты ғана қажет. Осы және басқа да өзгерістер туралы тілшіміз Меруерт Балкиева әңгімелейді. Тұрғындарды жұмыспен қамту орталығы бір терезе принципі бойынша жұмыс істеу қажет. Енді мамандар екі қолға бір күрек таппай сенделіп жүргендерге, он жұмыс күні ішінде мамандықтарына қарай жұмыс тауып беруге міндетті. Егерде берілген он күн ішінде жұмыс таппаса, оны жұмыссыз ретінде тіркеуі қажет. Мұндай жағдайда қарапайым халық тегін кеңеспен әлеуметтік төлем және әлеуметтік көмек алуға құқылы. Енді жалпы қазіргі күні мына жұмыспен қамту мәселесі бойынша көптеген өзгерістер болып жатыр. Бірінші кезекте мына жұмыспен жұмыс іздеп жүрген азаматтар жұмыспен қамту орталықтарына жүгіну қажет. Яғни бұрын азаматтар жұмыспен қамту орталығынан басқа жұмыспен қамту бөлімдеріне жұмыссыз ретінде тіркелетін болса, немесе жұмыспен қысқартылған жағдайда әлеуметтік төлемдер алу үшін әлеуметтік сақтандыру фондына жолығатын болса, енді қазіргі бәрі бір қағида ретінде, бір терезе ретінде тек қана жұмыспен қамту орталығы арқылы адам өзінің қызмет көрсетіледі. Жұртшылықты жұмыспен қамтудағы жаңа заң ағымдағы жылдың 6 сәуірінде қабылданған, алайда оны барлық шенеуніктер толықтай игермеген. Осы жайтқа байланысты министрлік құқықтық сауатсыздықтың алдын алу үшін семинарлар өткізуде. Оның тыңдаушылары қала және аудан әкімдері болды. Уақытша жұмысынан айырылған жағдайда жұмыссыз адамдарға мынау жалақысын, субсидиясын 2-3 бөлігін төлеу мәселесі. Бұл мынау қазір жағдайға байланысты әрине бағдарлама ішінде өзінің ішінде талаптары бар. Бұл қандай кәсіпорындарға, қандай жұмыс күштеріне дегенде, бірақ бұл өте үлкен бір тиімді бағыттардың бірі деп есептейміз. Өйткені жұмысынан айырылып жатқан азаматтарға жаңағы табысын уақытша жұмыс тапқанша бұл өте бір жақсы бір құрал деп ойлаймыз. Жаңа заңда жұмыс іздеушілердің міндеттері де айқын көрсетілген. Егерде жұмыссыз адам мамандар ұсынған қолайлы қызметтен екі рет бас тартқан жағдайда және жұмыс берілген мекемеге ешбір себепсіз бармай қалса, онда ол жұмыссыз ретінде тіркелген тізімнен шығарылуы мүмкін. Жұмыссыз ретіндегі тіркелімнің екінші мүмкіндігі тек бір айдан соң ғана жүзеге асырылады. Меруерт Балкеева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Нұр Отан партиясы филиалының қоғамдық қабылдау бөлмелері қарапайым тұрғындардың мәселесін шешуде атсалысуда. Айына бір рет өткізілетін қабылдауда бұл жолы денсаулық сақтау, әлеуметтік сала және еңбекпен қамту мамандары мен партия өкілдері тұрғындардың қордаланған сауалдарына жауап берді. Азаматтардан келіп түскен арыз шағымдардың ішінде шешімі тапқаны да аз емес. Айына бір рет өткізілетін қоғамдық қабылдауға келгендердің басты мәселесі денсаулық саласына арналды. Баласы сал ауруымен ауыратын Гүлдана Смайлова, оны Астанадағы оңалту орталығына орналастырғанға дейін барлық сараптамаларды ақылы түрде тапсырған. Қарағандылық тұрғынның басты сауалы, мемлекеттен бөлінетін жеңілдік арқылы неге басқа қалада емделмек? Гүлдананың айтуынша, баласына қажетті ем-дом мен ота Қарағанды қаласында да жасалынады, бірақ ақылы түрде. Қоғамдық қабылдауға келген тұрғын өзін мазалаған сауалға жауап алды. Тут разбираться будут, смотреть. Менің өтінішімді басқарма өкілдері қарастыратын болды. Барлығы да оң шешімін табады деген үміттемін. Мемлекеттен бөлінетін жеңілдікті дұрыс пайдаланбай ақылы қызметтерге жүгінетін тұрғындар ақыр соңында таудай мәселеге тап болады. Гүлдананың оқиғасы бір ғана мысал. Қабылдауға келгендердің басым көпшілігі де осындай ағаттықты жібереді. Сондықтан денсаулық сақтау басқармасының мамандары қоғамдық қабылдауларға үнемі қатысып, мәселелерді шешуге атсалысады. Келген адамдардың тек қана денсаулық сақтау басқармасына емес, басқа да басқармаларға сұрақ бар, сол үшін біз бүгін бәріміз жиналып, толық жауап беріп, қолымыздан келгенше көмек көрсетеміз деп ойлаймын. Бұл жолға қоғамдық қабылдауға ардагерлер де бас сұққан. Денсаулық сақтау саласында бірнеше жыл қызмет еткен Галина Ишанова ардагерлерге жылына бір рет шипажайға берілетін тегін жолдама мәселесін сұрады.
Мен жылына бір демалуға болам екен, осы Қарағанды облысының бір пансионат, санаторий деген сияқты. Сондай сұрақпен келдім, ол кісілер маған жақсы бәрі жауап берді. Мен ризамын, маған бәрі путевка беретіндей болды. Айта кету керек, бұдан бөлек денсаулық сақтау басқармасы апта сайын қабылдаулар ұйымдастырады. Тіпті 955-559 тікелей желісі де жұмыс істейді. Кез келген тұрғын өздері мазалаған сауалдарына жауап ала алады. Меруерт Балкиева, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бюджет қаржысын қалай тиімді пайдалану қажет? Оңды-соңды шашпау үшін не істеу керек? Шенеуніктер нұрлы жол бағдарламасының инфрақұрылымдық дамуының мемлекеттік жүзеге асыру бойынша маңызды мәселелерді талқыға салды. Дөңгелек үстелде бас қосқандар еліміздің ұлттық қорынан бөлінген қаржының қажетті салаларға бөлініп, оның қаншалықты деңгейде жұмсалатынын күн тәртібінің басты сауалына айналдырды. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын модернизациялау мемлекеттік бағдарламасы тұрғындар тарапынан сынға жиі ұшырайды. Себебі қала тұрғындарының жүргізілген жөндеу жұмыстарына көңілдері толмайды. Осы және басқа да көптеген сауалдар Нұр Отан партиясының облыстық филиалында өткен жиында талқыланды. Басты назарда тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы мәселелері мен жол сапасы болды. Нұрлы жол бағдарламасы аясында тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы модернизациялық инфрақұрылымды дамыту 2016 бағдарламасы бойынша 9 миллиард 596 миллион 170 мың теңге бөлінді. Енгізілген өзгерістер бойынша бөлінген қаржы 20 жобаны жүзеге асыруға жұмсалады. Дөңгелек үстелде көліктік логистикалық инфрақұрылымның дамуы да сөз болды. Бұл тақырып партия мүшелерінің назарынан тыс қалмады. Бүгінгі таңда 90 шақырымға жуық Астана-Теміртау автожолының құрылысы аяқталуға жақын. Жөндеу жұмыстары осыдан 3 жыл бұрын басталған. Қазір барлығы да кестеге сәйкес жүргізілуде. Егер де жол туралы айтатын болсақ, жол кез келген мемлекеттің артериясы болып саналады. Қарағанды географиялық аймақтың орналасуы бойынша 9 облыспен шектеседі. Қарағанды, Жезқазған, Бейнеу және солтүстік облыстармен қатынас жолдары жасалуда. 2018 жылы Қарағанды, Жезқазған, Қызылорда жолдары жөнделмек. Нұрлы жол бағдарламасын жүзеге асыру, мердігерлердің жалпы жұмысын тексеру, комиссия мүшелерінің басты жұмысы. Ең маңыздысы, нашар атқарылған жұмыстарды шенеуніктер дер кезінде тексеріп шешім қабылдау. Жиынға қатысушылар партиялық депутаттық жұмысты ойдағыдай атқарамыз дейді. Жаңабек Наров, Меруерт Балкиева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда ұлттық ұланның радиациялық, химиялық және биологиялық қорғаныс бөлімшесінің оқу-жаттығу жиыны аяқталды. Бірнеше күнге жалғасқан далалық жиынның соңғы кезеңі химиялық қауіпті нысанда апаттың салдарын жою тапсырмасы болды. Бұл химиялық қауіпті нысан орналасқан жері жасырын ақпарат түсірілім ұлттық ұланның баспасөз қызметімен жүргізілген. Мұнда қауіпсіздіктің барлық шаралары қарастырылған. Оқу-жаттығу сценарий бойынша нысанда химиялық апат орын алды. Оның салдарын жоюға аймақтық азаматтық қорғаныс қызметімен бірге ұлттық ұланның әскерилері, радиациялық, химиялық және биологиялық қорғаныс бөлімінің мамандары да жұмылдырылды. Оқу-жаттығу полигонындағы жиын радиациялық, химиялық, биологиялық қауіпсіздік жасағының біліктілігін арттыру үшін ұйымдастырылуда. Бұл жерде олар теориялық білімдерін іс жүзінде қолданып тәжірибе жинайды. Бұдан бөлек арнайы мақсаттағы әскери көліктермен жұмыс жасау шеберліктерін де арттырады. Оқу-жаттығуда химиялық қауіпті нысанда апаттың салдарын жою барысында хабар беру, ақпараттандыру және бірнеше құрылымның бірнеше жұмыс істеу біліктіліктері пысықталды. Ұлттық ұланның радиациялық, химиялық және биологиялық қорғаныс бөлімімен бірге мұнда облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары және жергілікті полиция қызметкерлері, мекеме жұмыскерлері де жұмылдырылды. Апатты залалсыздандыру барысында әскерилер химиялық қорғаныс бөлімшелерінде қолданыста бар қару-жарақ түрлері мен заманауи құрылғыларды ұрыс алаңында пайдаланып сынап көрді. Басшылық құрамы әскерилердің дайындығына жоғары баға берді. Алмас Мұсабеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. 27 тамыз күні қаламызда Қазақстанның үздік тауары 2016 көрме байқауы өтеді. Аймақтық кезең орталық саябақтағы жағалауда ұйымдастырылады.
Бүгінгі күнге дейін конкурсқа қатысу үшін 83 компаниядан өтініш келіп түскен. Байқаудың ең негізгі мақсат міндеті – жергілікті тауар өндірушілердің танымалдылығын арттыру және олардың импортпен бәсекелесу қабілетін нығайту болып табылады. Жергілікті тауарлардың жыл сайынғы көрмесіне бұл қолөнершілер мен туристік фирмалар да қатысады. Олар экспоға қойылатын туындылары мен шетел туристеріне қызық болатын туристік маршруттар таныстырмақ. Шағын бизнес өкілдері шара кезінде мамандардан қажетті кеңестерін ала алады. Ал ірі кәсіппен айналысатындарға осы байқауға келетін шетелдік әріптестермен келіссөздер жүргізуге мүмкіндік бар. Естеріңізге сала кетсек, Қазақстанның үздік тауары байқауын былтырдан бастап ұлттық кәсіпкерлер палатасы ұйымдастырады. Конкурс биыл 11-ші мәрте өткізілмек. Былтырдан бастап оған тек ірі және орта бизнес қана емес, жеке кәсіпкерлер де қатысатын болды. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, арнамыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.